Құрметті достар, бүгін Алматы қаласында түнде екі көлік өрттенді. Гиперборей деген YouTube арнаға қарсы жасаған шабуыл. Мен сіздерге айтайын, бүгін түнде екі көлік өрттенген жоқ. Жалпы бүгін түнде сенім өрттелді. Әділеттік Қазақстанға деген сенім өрттелді. Жаңа Қазақстан деген ұғымға сенім өрттелді. Жалпы, егер біз дамыған ел боламыз десек, екі нәрсе болу керек. Ол әділетті сот жүйесі, сосын тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдары. Гиперборей деген азын-аулақ шындықты айғайлатып айтатын арналардың бірі. Сондықтан осыдан бір ай бұрын президент мырза анау ішкі істер министрін шақырып, әдейі мынау Динар Егеубаеваға байланысты, Самал Ибраеваға байланысты, сол Барикаға байланысты тікелей тапсырма берді. Тез уақытта шешіңдер, сол қылмысты жасаған азаматтарды табыңдар, тәртіпке, жауапкершілікке тартыңдар деп. Міне, ешқандай нәтиже болған жоқ. Сондықтан министр мырза, не жұмысыңмен қоштас, егер нағыз генерал болсаң, нағыз офицер болсаң, немесе бүгін ертең сол оңбағандарды тауып әкел. Сегодня на самом деле произошло покушение не на YouTube-канал Гиперборей. Сегодня сожгли не две машины, которые принадлежали сотруднику Гиперборея. Сегодня сожгли веру в новый Казахстан, в справедливый Казахстан. Месяц уже прошел, как президент вызвал к себе министра внутренних дел и приказал ему найти и привлечь к ответственности тех, кто запугивает журналистов. Мы говорим о том, что мы строим новый Казахстан, свободный от коррупции. Я могу сказать, чтобы победить коррупцию, нужно два самых главных фактора. Это независимые суды и независимые средства массовой информации. Сегодня независимые средства массовой информации поджигают, угрожают, выставляют на всеобщий показ данные детей. Мои коллеги уже пострадали. Министр, я не помню вашей фамилии, внутренних дел. Вам поручение дано президентом уже месяц тому назад. Вы ничего не сделали. Вы, наверное, ждете теперь, что кого-то из журналистов нужно убить, для того, чтобы вы там подняли свою задницу из кресла и занялись делом наконец. Есть такая пословица: не можешь срать, не мучай жопу. Ты или подавай в отставку, или найди этих мразей, которые занимаются запугиванием журналистов.